Қайырлы кеш, Меруерт Тимурқызы. Мен бүгін екінші сеанстан кейін кішкене емес, қатты өзімде жеңілдік сезіп отырмын. Ең бастысы ұйқым келіп отыр. Бұрындары түнгі 3-4-ке жақын ұйықтайтын. Қазір уже ұйқым келіп, кішкене шаршап, оның үстіне бүгін көп менде эмоция болды, жылау, жаңағыдай. Іштегіні шығару оңай болған жоқ, себебі қазір жасым 34 жаста болса, 20 неше жылдар бойы сол бір ренішті арқалап өмір сүріп келгенмін. Күйеуге де ренжіп, бала жыласа балаға да ренжіп, біреу сөйлеспесе оған тағы ренжіп, былай айтқанда шын толық реніш болып келген. Сіз маман ретінде бүгін соны маған тағы бір рет дәлелдедіңіз. Сіз өте ісіңіздің маманы екенсіз, жұмысыңыздың. Мен өте қуандым. Мен бұлай болады деп ойлаған жоқпын. Иә, дұрыс, мен бұрын өткенмін бір-екі кісілерден осылай. Но енді психологтарға псих болған адамдар бармайды ғой. Қазір ойлап қалуы мүмкін, мысалға біреуге айтсаң, психологтан консультация алдым десең. Бірақ уже адам өзін ойлап, жақсы өмір сүргісі келген кезінде әрекет жасайды екен да, до того қиналып кеткен кезінде. Мен сізге үлкен рахметімді айтамын. Егер осы видеоны көріп отырған қыз-келіншектер болса, егер бір жерге салып жатсаңыз, менің алғысымды сізге. Қыздар, давайте отчинитесь. Осыдан айтады ғой, өз-өзіне инвестиция құй, өз-өзіңе жұмыс жаса деп. Но мен осы жұмыс жасау деп ойлаймын. И то мамамен жұмыс жасау керек екенін мен соны түсіндім. Иә, мен алдын бір рет емес бірнеше жерден сабақтар көріп, жаңағыдай тапсырмаларды алып, орындап көргенмін, бірақ менде ешқандай нәтиже болған жоқ. Может болған шығар, может болмаған шығар, бірақ адам өзінің жарасын өзі тырнай алмайды екен. Ал мамамен жұмыс жасаған кезінде вот конкретно сенің жараңның бетіне де астына да қарамай әбден шұқып, ішіне кіріп, шығарып, іріңіне дейін әдемілеп жақсылап қайтып таңып қояды екен да. И ол жерге бұйырса жақсы теріп бітетініне көзім жетемін. Мен түсінген адамға мен сөздерімді. Мен бірінші сеанста мен айтсам, менде жеңілдік болды. Ең бастысы менде тревожность өте 100% болған. Мен былай айтсам, мысалға бір адамға бересі болсам, немесе қазір екінің басының бірінде кредит бар ғой. Маған біреу звондап жатса, мен ойлайтын, опа, маған звондап жатыр қазір. Мынандай болады деп болмайтын нәрселерді ойлап, қуып, ақырында болған кезінде ойбой деп біліп едім ау деп, в конце өз-өзіме сол нәрсені шақырып алғанымды мен түсіндім. Ал айта берсем көп, ол өзімнің жеңілдігімді өзім сезіп отырмын. Ал екінші сеанстан кейін мен екінші сеансты енді айта алмаймын. Мен бұлай терлемегенмін, мен бұлай жыламағанмын, мен бұлай денемнің батауы тас болып кеткенін мен дәл бүгін мен түсіндім. Иншалла мен сол тастарымнан, ішімдегі реніштерден, мусорден барлығынан құтылғаныма шүкір деймін. Қазір мен сөзім біреуге күлкілі болып отырған шығар, не деп отыр, не қуып отыр деп. Егер сіз де осылай көрсеңіз өз-өзіңізбен жұмыс жасап, вот сонда айтасыз, мә күшті екен деп. Күшті сезім болады, қыздар, көріңіздер. Мен реклама жасап отырған жоқпын. Бұл шынымен болған нәрсе. Мен қазір сөзбен айтып сіздерге жеткізе алмаймын. Бір жағынан кішкентай бала позициясында жүргенімде өзім ұялдым бүгін. Ең бастысы мен анаға деген реніштен арылдым. Өзіме деген жеркенішінен арылдым, өзіме деген сенімсіздіктен арылдым. Анаңызға ренішіңіз бар ма? Демек сіз байға да ренжисіз, балаға да ренжисіз, ата мен енені айтпай қойсам да болады. Енені вообще айтпай қойсам болады. Сол үшін қыздар, я вам советую, Меруерт Тимурқызын көріңіздер, пока тиімді бағада екен. Тем более ол неше жылдық нәрселерді мынандай мен бағаға шығарып құтыламын деп ойлаған жоқпын. Аллаға шүкір, сансыз шүкір Аллаға, көзімді ашқанына, өзімді сезгеніме, денемді сезгеніме, ең бастысы ойымды жинақтағаныма, жан-жағыма көзімді ашып қарағаныма, осылай бүгін есейгеніме мен қуанып отырмын. Менің туылған күнім бүгін сияқты болып отыр. Меруерт Тимурқызы, еңбегіңіз өркендей берсін, тапқан табысыңыз еселей берсін. Сіз өте жақсы мамансыз. Сізге рахмет. Алдағы уақытта кездескенше сау болыңыз.